Әуелде бір суық мұз, ақыл зерек, жылатқан тұла бойды ыстық жүрек. Тоқтаулылық, қалыпты, шыдамдылық бұл қайраттан шығады, білсең керек. Ақыл, қайрат, жүректі бірдей ұста. Сонда толық боласың елден бөлек. Жеке-жеке біреуі жарытпайды, жол да жоқ, жарыместі. Жақсы демек. Ақыл да, ашу да жоқ, күлкі де жоқ. Тулап, қайнап бір жүрек қылады әлек. Біреуінің күні жоқ біреуінсіз. Ғылым сол, үшеуінің жөнін білмек. Абай Құнанбайұлы. Сенбе жұртқа, тұрса да қанша мақтап, әуре етеді ішіне, қулық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегімен ақылың екі жақтап. Өзіңді сенгіштікпен әуре етпе, құмарпаз бол, мақтанды қуып кетпе. Жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, салпылдап, сағым қуған бойың еппе. Қайғы келсе, қарсы тұр, құлай берме. Қызық келсе, қызықпа, оңғақ керме. Жүрегіңе сүңгіде, түбін көзде, сонан тапқан шын асыл тастай көрме. В белой шубе, плечист, весь от снега седой, слеп и нем, серебристой большой бородой. Враг всему, что живет саморочным челом, он скрипучий шагает в степях снеговой. Старый сват, белый дед, натворил много бед. От дыхания его стужа, снег и буран. Тучу шапкой надвинув на брови себе, он шагает кряхтя, разукрашен румян. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма. Қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бұл махрұм қалмасыма кім жазалы? Қолымды дөп сермесем өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген. Баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге біл деп бердім. Қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім. Өзім де басқа шауып төскерледім. Қазаққа қара сөзге дес бермедім. Еңбегіңді білерлік еш адам жоқ. Түбінде тыныш жүруді теріс көрмедім. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан, сен де бір кірпіш неге, кетігін тап та бар қалан, қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға, әділет шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз, біте қалса қазаққа, алдың жауын артын мұз, барар едің қай жаққа. Пайданы көрсем бас ұрып, мақтанды іздеп қайғы алма, мініңді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйге алма.